жақында Алматы қаласы Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтында жиын өтті. Бәйтерек қайырымдылық қорының және тіл білімі институтының ұйымдастыруымен өткен іс-шарада Татьяна Тугайдың Ахмет Байтұрсыновтың Орынбордағы жылдары атты кітабы таныстырылды. Негізгі тақырып бұл Ахмет Байтұрсыновтың Орынборда өткізген жылдары жөнінде, қызметі жөнінде жеке кітап даярланып, монография соны тұсаукесері өткізілмекші. Жалпы бүгінгі отырыстың тағы бір шешімдері арнайы осы жеке Ахмет Байтұрсыновқа арнап, басқа арыстарымызға арнап, осы Орынборлық архивтердегі бүкіл деректерді жеке сондай бір үлкен бір еңбектер ретінде шығару мәселесі қолға алынды. Ахмет Байтұрсынұлы жайында биылғы шыққан кітаптардың бір қатарының өзі 7-8-ге барып шығалады. Бір біздің мұражайдың өзі 5-3 кітап шығаратын болса, қалған жан-жақтан мына тіпті бүгін өздеріңіз куә болып отырған Орынбордан да келіп осы кітап қорына қосылып жатқан Ахмет Байтұрсынұлының Орынбордағы жылдары жолы деген қамтылған кітабында ертеңгі күні бізге берері көп деп ойлаймын. Ахмет Байтұрсынов Алаш қозғалысының көшбасшысы, ұлт қайраткері, кешегі Ресей патшалығының солақай саясатына қасқайып қарсы тұрғандардың бірі. Тарихи тұлғаның өмір өткелдерін кітапқа таспалап, кейінгі ұрпаққа табыстау бүгінгі қауымның міндеті. Тіл білімі институтында өткен шара ұлтымызға ұстаз болған сол дара қайраткерлеріміздің өмірін насихаттау жолындағы елеулі оқиға. Жиында Ахмет Байтұрсынұлының тұлғалық қасиеттері сөз болды. Ахмет Байтұрсынның өзін бүкіл өмірін халқына арнаған байқаймыз. Қара бұлт деген әңгімесінде Ахмет Байтұрсын өзінің бір жаңағы өзінен кейін бір жүрген жас жігіттердің біреуі мен осындай кітап жазып жатырмын дейді. Ахмет Байтұрсын өзінің біраз идеяларын айтады, сондай мақтап қуанып жүреді. Сол кітап қашан бітеді екен деп. Ал кітап шыққан кезде жаңағы кісі оны орыс тілі деген нұсқасына келіп береді. Соны көрген кезде Ахмет Байтұрсын сондай өкінеді. Сонда сол қара бұлт деген мысалының жазылуына сол нәрсе түрткі болады. Сонда ол мысалдың несі мазмұны бойынша, сюжеті бойынша бұлт үйіріліп келе жатады, қара бұлт. Мына жақта шөлдеп бүкіл дала жатады. Жаңа анау қазір бұлт бізге келіп төгеді, сонда біз рахаттанамыз, шөліміз бір қанат басылады деп. Сол кезде бұлт келіп, жаңа шөлдің үстінен өтіп барып, ары қарай теңізге барып кетеді да. Неге біз мысалы үшін мәңгілік ел деп айтады елбасы, иә? Осы мәңгілік ел деген идеяның артында ол мәңгілік ел болып қалу үшін оның мәңгілік істері мен оның мәңгілік соған лайық болатын тұлғалар болу керек. Осы Ахмет Байтұрсынұлы сол мәңгілік тұлғаның біреуі. Өзінің замандасы кім Мұхтар Омарханұлының айтатыны бар. Ахмет Байтұрсынұлының жасаған жұмысы дейді, бүгін біз ұмытқанмен ертең ел ұмытпайтын жұмыс. Ол өзіне мәңгі ескерткіш жасап кетті дейді. Ұлт келешегі үшін тар жол, тайғақ кешкен азаматтардың есімі өшпек емес. Ахмет Байтұрсыновтың бостандық жолындағы күресі ел есінде. Ел мүддесі үшін бастарын бәйгеге тіккен ерлеріміздің еңбегін келер ұрпаққа насихаттау, ертеңге сенімді қадам басқан мемлекеттің қолға алған амалдарынан. Ал Ахмет Байтұрсыновтың Орынбордағы жылдары атты кітап қазақтың өшпес мұраларының қатарына қосылған тағы бір тың туынды. Айдос Ақмырза, Манат Ешбай, Асыл Арна.